Kızımda masajını центрге алып келдім. Аңызбы. Әзір. Bir saatте осы жақта боламыз. Массаждан шықтық, болдық. Общий массаж алып жүргеніміз ғой. Екінші қызыма, Әлдиге. Енді қазір машина күтіп тұрмыз. Үйге барамыз қазір. Үйде папасымен Тәнсұлу күтіп отыр. Үйдің жанынан тағы да бір бассейн ашылған. Пляж сияқты. Сонда бізсіз барып келе жатыр екен екеуі. КамАЗбен сатып жатыр. Жол-жөнекей арбузды. Нет, просто пока готовится посидеть. 4500. Міне көшеде андай столигі бар екен. Тұрып дейсің. Ашайын. Ыстық. Ыстық прям. Вау. Осы күндер шашылды қатты жеп жүріп қалды. Тәтті. Ты бьешь еще? Ты бьешь еще? Айбикеге Каспийден коляска заказ бергенбіз. Сол бүгін келді. Екі қызға екі коляска болмаса, а то что-то біреуіне талас қалып жатыр. Папасы ашып жатыр. Аз көреміз. Қара бір ашық розовый түсте бергеметін. Коралловый деп тұр оны жерде белгіленген жерінде. Дадам. Ой, ашық розовый ма не? Суретте кішкене басқаша болып көрінеді. Кетен смотримыз. Кеш жарық. Сыртқа шығайын деп жатырмыз прогулкаға. Тура шығайын деп жатқанда тарағым таппай қалдым ғой, жаңа душтан шыққам. Сонымен қызымның тарағымен тарап жатырмын. Еще бұл ойыншықтардың арасынан тауып алдым. Қазір жылдам дайындалып шығып бара жатырмын, шашымды кепкен жоқ әлі. Достарымызбен бірге сыртқа шықтық. Летникте отыратын шығармыз. Әдемі жер. Үйдің жанында тоже. Только үйдің жанындағы жерлерге баратын болдық осы күндер. Меди менің орнына суретке түсіне ха? Әсер? Ты спишь, нет? Мен ба? Нет. Әйтеуір, манго, ананас деп айтпайтын едім ғой. Мама тамақ жесе. Бірақ рет ішкем. Ақырасқан. Болса да әдемі болады. Редиска болса direkt қылыш берген. Вкусно. Кафенің ішінде мынандай қазақша киімдер бар. Ер адамның, әйел адамның. Киіп суретке түссең болады. Реклама жасап қойған ғой. Өзінің бизнестеріне. Бізгілер шығып жатыр. Ана, үйге албысаң янындайды. Жері болса.
Үйге жаяу келе жатырмыз. Дала деген о күшті. Прям далада ұйықтаған келетін андай погода да бар ғой. Өте жақын үйге. Бір жары кезде 5-10 минуттық жер.